Тағала Құран кәрімде бұлай дейді, ризықтан қорқып, бала шағаларыңды өлтірмеңдер. Яғни, ризық несібеден қорқып, балдарыңды өлтірмеңдер. Осы мәселенің ішіне аборт та кіреді екен негізінде. Аборт дегеніміз енді бәрімізге белгілі нәрсе, ол бір адамның жанын алу болып есептеледі. Кәдімгі адам өлтіргенмен тең күнә болып есептеледі. Аборт жасауды шариғат негізінде харам деп есептейді. Енді әрине аборт жасауға мен бір ақсақал емеспін, бір ақыл айтатындай ондай дәрежеде емеспіз ғой, бірақ көзіміздің көріп жатқаны не үшін ондай нәрсеге барады. Қазақ айтады, қызға 40 үйден тыйым деп. 40 үйден тыйым. Қызым мына нәрсеге абай бол, абайлап жүр, мынаны ұстама, мынаны көрме деген сияқты сөзді кішкентайынан анасы құлағына айтып отыратын болса, ол оның құлағына құйылады. Әрине, ол бір адамның күнәсі емес, ол екі адамның, бір ердің, бір әйелдің. Екеуінен дүниеге келіп жатқан, келейін деп жатқан баланы аборт қылып алып тастау екеуінің де күнәсі. Бірақ дегенмен де пайғамбарымызда бір хадисі бар екен, әйел кісі әлсіз деп. Көшеге шыққан уақытта оны шайтан аяғынан шалып құлатуға тырысады. Бір. Екінші бір хадисте былай дейді, бір әйел кісі келе жатса, шайтан оны еркекке алдынан сұлу қылып көрсетеді. Өтіп кеткен уақытта артынан сұлу қылып көрсетеді деп. Демек, біз өзіміздің қыздарымызға аборттан бұрын тәрбиені беру керек деп айтамын. Қалай киіну керек, қалай жүру керек, кіммен қалай сөйлесу керек, абай болу керек. Яғни бұл менің айтып жатқан сөзім, оны алдын алу. Егер біз алдын алатын болсақ, абортқа біз бармаймыз. Алдын алу. Некелі өзінің Құдай қосқан халал жүбімен дүниеге ұлап келсін, қыз алып келсін. Қай уақытта болады көбінесе, суық жүрістен байқамай қалдым, бір вечерге барған едім, отырыс қой, бір отырысқа барған едім, осындай болып қалды, білмей қалдым. Және ең негізгі мәселе, біз білетін пивдан, арақтан болып жатады. Әрине, жігіт алдап ішкізуі мүмкін, болмаса өзі де ішкім келіп тұр деуі мүмкін. Сол осылардың барлығының жиынтығының нәтижесінде аборт болып жатады. Оны алдын алудың негізгі ісі, жұмысы ұлымызға да, қызымызға да жақсы тәрбие беру болып есептеледі. Бұл адам өлтіргенмен тең болып есептеледі. Халықтың арасында мынадай бір сөз бар, еркектен еркек туады деген сияқты. Келін болмаса, келіншегін 1, 2, 3, 4, 5 қызап келді. Мынау өзеге барған едік, 5-ші қыз болды деген сөз болып жатады. Жоқ, ондай емес. Мынадай бір оқиғаны айтып берейін. Араб елдерінде бір ер жігіт болады. Келіншегі бір емес, бірнеше қызды дүниеге алып келеді. Бірнеше қызды. Университетте сабақ беріп жүрген бір қыздан шәкірттер сұрайды екен. Сіз осы жасқа келдіңіз, неге күйеуге тимедіңіз деп. Бірнеше мәрте сұрағаннан кейін сендерге бір әңгіме айтып берейін деп. Бір жігіт болады, әйелі 1, 2, 3, 4 деп бірнеше мәрте дүниеге қыз алып келеді. Одан кейін 6-сы да қыз болған уақытта ер азамат қызын жаңағы құнтақтап мешіттің алдына апарып тастаған екен. Сөйлемей алып кетсін деп, маған қызы керек емес деп. Кешке жақын құптан намазын. Таң намазына барса, әлгі қыз әлі жылап жатыр. Өзі намаз оқитын жігіт. Мен дұрыс емес нәрсе істедім деп қызын алып келеді. Сол күні анасы дұға қылған екен. Ей Құдайым деп. Қызды үйіне алып келгеннен кейін алдындағы жаңағы қызы, қыздары, одан кейін дүниеге ұл береді. Бірақ біртіндеп шетіне береді екен барлығы. Үлкендері қайтыс бола береді, жалғыз осы қыз қалады. Бірақ ұлдары қалады. Өседі, өнеді, әйел дүниеден өтеді. Ұлдары барлығы үйленіп кетеді, әкесіне осы қыз қарап қалады. Баяғы мешітке апарып тастаған. Сол қыз менен шәкірттерінен. Әкем мені мешітке апарып тастаған шығар. Бірақ мен тастамаймын әкемді.